14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Асыл арна телеарнасында балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік драма театрының актері Жанат Тыныбаев бауырымыз. Ассалаумағалейкум, жаке. Уағалейкум ассалам. Қош келіпсіз. Балалық шаққа саяхат бағдарламасында тек қана балалық шақ жайында айтсақ деген бізде осындай арманымыз бар. Балалық шақ сағындың ба? Әрине, балалық шақты. Көп сағынатын уақыт сол ғой, балалық шақ. Ең тәтті кездер, ең керемет кездер. Ешқандай қаперсіз, ешқандай ойсыз, алдыңда тек қана жақсылық күтіп тұрады деген бір арманда өсетін кездеріміз. Осында керемет актер, жақсы азамат, қазағымның қай бұрышында дүниеге келді екен. Туған жерден бастайық. Туған жер 1984 жылы, ақпан айының 25-ші жұлдызында, Алматы облысы Райымбек ауданы, қазір Нарынқолды болып қайтадан өзгерді. Сарбастау ауылында шыр етіп бір дүниеге келген. 84-ші жылы Сарбастау ауылы мынау қазіргі Нарынқол болып бөлінді. Нарынқол. Қайтадан бұрынғы Нарынқол. Сол жерде туылған. Мынау Нарынқол тауында жаңағы Хан Тәңірінің баурайында керемет-керемет жақсы орманның ортасында өз Сарбастаудың тұрған жерде керемет қой өзі негізі. Өтте бір сондай Сарбастау жайлау деп айтуға болады. Сонда жерде туып өскенсің. Әкеміз малдаргер дедің. Біз ұлдар негізі сол әкеміздің мінез құлқына, абыройына қарап өзіміз ұқсағымыз келмесек те, сондай болғымыз келеді деп бір армандап өсетін азаматтарымыз. Әкеміздің мінез құлқы қандай? Әкеміздің мінезі өте жұмсақ. Өте еңбекқор. Өзінің әлгі еңбегіне өзінің болатын нәрселерге сенетін кісі ғой. Өнінге серілігі де бар, өнері де бар. Мен ойлаймын, бойымдағы көп осы өнердің саласына жақындығым сол қасиеттер әкемнен келген деп. Ән айтып кететіні де бар. Мінезі өте жайлы кісі. Бір көрген кісілердің өзі. Сізге келет кішкене мінезі. Әкеміз жаңа өзіңіз айттық, бірақ ұл бала қанша, мен өзім негізі сол әкесіне еркелеп жаңа домаланып жатқан ұлды көрген жоқпын, шынды айтсам. Өз тарихымда, өз өмірімде. Міне, ерке тота кішкенде 2 жас, 3 жаста мүмкін болатын шығар енді. Бірақ енді анау жаңағы мектепке барған кезде 5-6 класта жүрген балалар, бірақ еркелейтін ол біздің анамыз. Анамыздан таяқ жесек те, ол кісі бізге ұрсып жатса да, жаңағыдай қолына шыбық алып қуып жүргеннің өзі де бізге бір еркелік боп көрінеді маған әлі күнге дейін. Анамыздың мінезі қылқы қандай? Мамамда мінезі өте тамаша. Мінезі тамаша. Ішінде ой сақтамайды. Бірден айтып тастайды. Сол мінезімен, сол ақ көңілдігін барлық әулет жақсы біледі. Әркім өзінің бір харизмасымен, характерімен ерекшеленіп тұрады ғой. Шешемнің сондай ақ көңілдігі, адамдардың бетіне өзінің ойын айтып тастайтыны, сондай мінезі ағайынға жақсы танымал. Өте ақ көңіл жандар, білімді. Өте, мысалы, шешем дүкенде істеген кезінде, жаңағыдай книжный кітап дүкенінде болған кеңес үкіметтің кезінде. Осы өнер саласына байланысты мен білмейтін, анау шиллерің бар ма, немістерің бар ма, мен білмейтін өнердегі адамдардың бәрінің атын жатқа біледі. Кімдер Қазақстандағы өнер майталмандарының бәрін. Соны өзім сахнаға шыққанда, спектакльге шақырудан кішкене жасқанам. Өзім қатты бір дайындалған, бір жақсы шыққан образдар болмаса, ең бірінші жасқанатыным, қай сахна болмасын, кино болмасын, ең бірінші анаммен жасқанам шешемнен. Әнді деп, даже бір кино шыққаннан кейін айтып отырады. Жақсы, жақсы деп бір әлгі критиктер айтып жатады ғой. Жанат, ну, образың жақсы. Оларда, оларда. Сол сияқты мамамда жақсы. Енді қуанады ғой өзінің баласының жасаған образдарына. Өзінің бірақ замечаниесін айтып отырады.
Мысалы, сіз еңбекке қалай болдыңыз? Әлде үлкен ағаларың жұмыс істеп, сен ойнап жүрдің бе? Енді сондай бір еңбекқор болдым деп айту енді ұят қой, бұл передача шығады ертеңге. Білет. Бірақ еңбекке үйдің кішісі болғаннан кейін сол не қараңғы қалып қалмайсың, бәрібір барасың ғой. Картошканы түптейсің, шөпті шабасың. Еңбекке бір кісідей атсалысып жүрдік. Бірақ басқаларға қарағанда кішкене ерке болғаннан кейін, үйдің кішісі болғаннан кейін болды, бұл шаршады деп сөйтіп қайтарып қоятын. Сонан кейін біздің кішкентай, біздің негізінде еңбектен аулақ алшақ қалған сіздер негізінде. Кішкентай кезімізден өсіп келе жатқан кезде біз бауыржан шоу көріп өстік. Сахнаға құмар болдық. Үйде қара жұмыс істеп жатқан кезде сахнаға жүгіріп кететінбіз, актив залға барып дайындаламыз, көріністер. Тура сіздер ойнаған көріністерді аламыз да қайталап шығамыз ғой. Сонымен ауылдың содан басталды ғой өзі, театрға, өнерге жақындық деген нәрсе. Енді соның оның өзі бір еңбек шығар. Иә. Оның сахнадағы. Енді еңбектің нәтижесі, сол кездегі кішігірім еңбектің нәтижесі, қазір мен сен сахнадағы қазағымның қара шаңырағының төрінде кәдімгідей үлкен-үлкен жаңағы кейіпкерлерді жұмыс жасап, рөлдерді сомдап жүрсің. Бала кезімізде ойын. Бала бәрін үлгереді ғой. Бала кәрішкеге шөптеп түптеп үлгереді, суарып үлгереді, арасында ойнап үлгереді, өзің айтқандай жаңағы. Ойыннан қалай едің? Қандай ойында мықты болдың? Бізде енді ойындарға, жаңа спорт ойындарына жақсы қатыстық. Теннис, волейбол деген сияқты. Көшеде шығып алып, уықтан хоккей жасаймыз. Анандай қапқара кәдімгі шайбасын алып келеді. Ол шайбасы жоғалып кетсе, өзіміздің естественно жылқының есіне жасамаған шайбалеріміз бар. Сондаймен ойнайтынбыз. Тай жуастамыз. Көлге барамыз, шомыламыз, ол жаққа барып батып кетіп те талай қызықтар болды. Ойынға енді ауылдың баласы құмар ғой. Шаң жұтып мен кеттім, бітті не, күнде көлге кетіп қалатынмын. Ауылдың қасында қанды көл деген көл бар, барсаңыз көретін шығарсыз. Көлге кетіп қаламын, ойбай әлгі жанатқа дейді, бәрі жындан, менге менше тамақ берілмейді. Барып ұрып тұрып, тепкілеп тұрып, Айбар деген үлкен ағамыз бар, алып келеді. Тамақ жей салып қайтып көлге кетіп қалатын, сондай көлге шомылғанды қатты жақсы көретінбіз. Соны ойын сауықпен өткіздік бала күнді. Ауылда негізі әсіресе мынау сіздер жақтың ауылдарында көрші деген орны бір бөлек. Иә. Оң жақ көрші, сол жақ көрші, қарама-қарсында көшенің екінші жағында тұратын көршілер. Олардың мінез құлқы, оның үйінде болып жатқан жағдай сенің үйіңде болып жатады. Оның үйінде болып жатқан той сенің үйіңде, өйткені оның тойының дастархандағы тарелка, қасықтың жаңа кесенің бәрі соның есігі алдында тұрады жаңағы. Немесе сенде болып жатқан оның есігі алдында сосыо. Сондай көршілер жайында айтып берсең, қандай көршілер бар еді? Достықтарың болды ма көршілердің арасында? Болды. Достықтар болғанда біздің көршілердің балалары енді кішкене ересек болды, маған қарағанда үлкен болды. Көршінің балалары мә жаман шатақ болатын еді. Мені ең алғаш сол неге барасың ғой әлгі? Туған күн жасайды. Туған күн жасаймыз, терезелердің бәрін қымтап қойып, кешке жақын не бермейді, рұқсат бермейді. Бермейді. Сонда енді кішкене қараңғылық қойып жүрген сол енді қызық болып тұр ма? Сол жаққа кетер кезде мен жаңа Олжас деген біздің бір көршіміз бар. Соған шаш түзетіп баруым керек деп барғам ғой. Олжас, сен шаш түзейсің ғой, маған шаш түзеп берші деп. Соны Олжас мен енді ол бір 5 жас үлкен жігіт отырғызып, мына адамға кәдімгі кесені кигізіп тұрып ше, қалған жағының бәрін алып, ар жақтан тыпты қырғып, батчатан шығарып прическаның, ананы мен енді сол моды деп сеніп жүрмін. Сонымен туған күнге барған ғой еще. Үйге келсем әке шешем ұрысып, сонда көршінің баласына не қылмайды, қалжыңдап жүрген, бірақ маған өзіме ұрсады, неге ондай нәрсеге не қыласың деп. Сөйтіп бір қалжыңдайтын көршінің балалары. Мынау енді негізінде көршілердің балалары мен ауылдағы қызықтар енді толып жатыр. Толып жатыр, оны айта беретін болса қазір. Балалық кезінде, бала кезінде, кішкентай кезінде. Сонда қазір есіңізге түсіп қалса, бір жылдай да қалса айтып бересіз. Неге өнер? Неге сахна? Әкеміз театрш, шешеміз саудагер. Кім мысалы үшін соған себеп болды? Әлде өміріңде кішкентай кезінде армандадың ба? Мен сенің сасың рөтчік немесе ұстаз немесе жаңа химик физик деген сияқты болып шығуы мүмкін еді ғой.
ең алғашқы ән айтып, сол ой-ой-ой деп жатқанын, сондай нелерім есімде. Өзі индияша кино өте не болатын. Сонда клубтарда кино көрсетеді, индийский фильм десе, бәрі өре-түрегел полный зал. Сон индияша киноларды көріп, соның әсері қатты болма деп өзім ойлаймын. Индияша әндер айтатынмын, жаңағы жылап деп келдіріп шы сонда, енді ұлы бар, қызы бар, жаңа айланы кетіп, мына есіктің пердені ұстап алып деген сияқты. Оған таң қалып, шектер қатып күліп жататын. Содан басталды негізінде. Енді мынау жаке мен үшін балалық шақтағы достар ең қымбат достар. Ешкімге қимайтын, әр уақытта сағынып жүретін. Енді дос көп қой мысалы. Қазір де мысалы Алматыда мен 3-4 досым бар. Жауға бермейтін достар. Біреу Тараздан, біреу Ақтаудан, біреу осы Алматы деген сияқты. Бірақ сол ауылдағы достарым Алматыға келген кезде ана осы жақтағы достарымның қасындағы кейін табылған дост, кейін қосылған достың қасында ерекше болып тұрады. Бір олар тентек болса да оның тентектігі байқалмайды. Олар тіпті саған жаңағы ренжітіп жіберсе де, ренжіткен саған ренжіткен сияқты болып шықпайды мысалы. Сондай достарың жайын айтып берсең, ауылдағы бір көскен достарың, аттары кім, бар ма? Сағынып барған кезде қарсы ала ма? Алматыға кетіп тұратын шығар. Ой, енді біздің ауылдағы. Оны бірден айту керек, біз біздің өзіміздің достар кішкене шатақ болдық бала күнде. Ернат, Берік, Саят, Дастан, ой, жолдас бала, бәрін айта берсең енді. Яғни бастан не бір қызықтар өтті. Қызықтар өтті. Оның ішінде оқымай әртіс болмай қалған, бірақ өмірде әртістері бар. Берік деген мысалы жаңа жолдасым, жолдас балам. Екеміз сол алғы мектепте жолдас болдық, бірге оқыдық, бірге отырдық. Индияша билеп шығатын сахнада, жаңағыдай көрініс қойып, ол жаңағы жігітін ойнайды. Сонда костюмер, анамына деген жоқ, өзіміз ғой соны құрастырып жүрген. Шиектер қатыр, біздің ана целевой аудитория оқушылар емес, біз мұғалімдердің шегін қатырымыз керек, сондай. Солардың риза қылуымыз керек. Сонда жаңағы сабағымызды оқымай өзіміз жүре берсек, не қылады? Ештеңке болмайды деген сияқты. Содан сари дей ма, не дейді ана Индияда? Мен әйелді ойнаймын. Мынау бір материалды орап киініп алады ғой. Соны орап алып билеп жатырмыз, жаңағы бандиттер келіп қалады. Киносындағыдай ғой, арасында бір сөздер қосып қойғанбыз. Кәдімгі сценарий. Директор туралы алдымызда отыр, актовый залда ұрып жатырмыз. Айландырып кеп бүйтіп мені бүйтіп құлататын жері бар жаңағы Беріктің. Содан кейін бір кезде қайтып тұрғызып жіберетін жері бар. Сөйтсе бүйтіп құлатқан кезде менің жаңағы материалымның етегін басып қапты бір аяғымен. Сілкіп тұрып тұрғызып жіберген кезде бүтін сари жиі жылып қалады ғой. Оны қайтадан үстімді келіп орап жүр, сөйтіп билейтінбіз. Шынымен де бала күнгі достар деген енді ол. Олар ренжімейді. Мен бір байқағаным. Мен осы өнерге кеткеннен кейін, енді өнерде жолында жүргеннен кейін, әр жақта жүресің, қолың тимейді. Той болып жатады, тойын айтады, гастрольде боласың, барамай қаласың көбіне. Мен байқайтыным, ренжімейді екен. Жақын, ең жақын деген жолдастарың. Деп айтады, шынайы көңіліңді, ойыңды айтсаң. Нағыз достар шынымен де сол бірге туылған. Ауылдағы ең кішкентай кездегі достар ғой. Сабақ қалай болды ауылыңда? Мысалы, осындай керемет Жанат деген әртіс азамат, қазіргі біздің Әуезов театрының сахнасында ойып тұрып жүрген азаматтар. Қай сабақты мықты болды екен? Менің алдындағы ағам мен әпкем өте жақсы оқыды. Олардың жақсы оқитын бүкіл мектептегі мұғалімдердің өзі маған келіп айтатын, ей, ана алдындағы әпкең мен ағаң мен әпкең жақсы оқыды, сен қаяқтан шыққансың өзі деп сөйтіп айтады. Мен сол жаңағы, мен көбіне тіл, қазақ әдебиеті сол жағына көп жақын болдым. Ал математика ол жағынан кішкене алшақтау болдым. Ауылға, балалық шаққа, ауылдың ішіне қайтып келетін болсақ, ауылдарыңда қариялар болды ма? Ақсақалдар бір әңгіме айтатын, бір қызық-қызық уақиға айтатын. Енді сен телевизор бар кезінде дүниеге келдің, каналдар жұмыс істеп тұрған кезде көретіндер, радионың бәрі, магнитофон бәрі болды.
бірақ бәрібір сол ауылдың ішінде бір қызық-қызық әпенде аталарымыз әңгіме айтып отыратын бір ерекше ақсақалдар ауылда болды ма? Немесе мысалы сескенетін бір аталар болады? Иә, біздің ауылда енді өте қатты әсерлі Әуезхан Кария деген кісі болды. Ол кісі өмірден өтіп кеткенде де көп болған жоқ. Ауылда бәрі ерекше сол кісіні сыйлайтын. Ол кісінің жаңағыдай діни білімі, имандылығы, үнінген мынандай шөптерден, неден хабары мықты болатын шөптерден дәрі жасап, өзі өтті білімді кісі, соны Қытайдан бері қарай көшіп келгеннен бері сондай немен айналысқан. Дәрі жасаумен емдейтін. Сол кісінің әңгімелері, мысалы баяғыда басқа пайғамбарлар жайында әңгіме айтып отырса, мен ойлайтынмын, пайғамбар, кейін бала кез ғой, көзде көп нәрседен хабарым жоқ. Пайғамбар деген қазақтың батыры ма екен деп сөйтіп ойлайтынмын. Қазақтың бір батырлары ғой деп сөйтті. Кейін сол кісілердің әңгімесінен пайғамбарлардың қиссасы, жаңағы пайғамбарлардың легі бірінен кейін бір келіп жатқан сол әңгімелерді естіген кезде көзі, ана кісінің көзі, мына біздің Нұрмұхан аға бар ғой, Жантурин. Жантуриннің көзінен өтіп кетеді ау. Ана кісі бүйтіп бір қараған кезде өзі сонда көзбен істейді. Көзбен сөйлесетін кісілер болады өзі. Көп сөйлемейді, көзбен ақ түсіндіріп, көзбен ақ сөйлеп отыратын кісілер болады. Сондай кісі болады мына Әуезхан қария, марқұм. Кішкентай кезінде жаңағы үлкен ағамызды бір ат сүйреп кеткен кездері сол есінде қалады да, сол бір уақиға. Сондай уақиғалар есіңде ме, бар ма сенің ауылда болған? Жаңа көлдің басына барып жүрміз дейсің мысалы үшін. Бар, иә. Иә. Бар. Бар, ондай бір-екі уақиға бар өзіңнің. Мен ағам 80-ші жылғы туған ағам бар. Ой, өте тынымсыз болды шы. Мен кішкене сіз айтып отырсыз ғой, бір байсалды деп. Ол енді сондай бір тынымсыз болды. Бір нәрсеге арандайтын да жүретін. Таудан құлап не қылады, көлге батып кетеді. Біресе бас өртеніп кетеді. Сонда жаңа бас өртеніп кетті деген есімде. Үйде құда күтіп жатыр, бүтін туысқандарының бәрі үйде жүр есімде. Мен өзі кішкентай баламын. Сонда жаңағы пысық болатын өзі ағамша. Кішкентай кезінен тірлікке пысық. Барады, бас үйітіп жібереді. Жаңа паен лампаны насосын үрлеп жатқан кезде ана басы бұрала берген, парс етіп бензин шашыраған ғой бетіне. Тура сол сәтте мен осы бір 2-3 метрдей жерде ме, сондай жерде тұрдым. Басына деген мынандай өрт от жанып жатыр да. Агуротта деген бауырым жүгіріп тұр. Мен деген шаңғырып айғайлап тұрмын, бірақ орнымнан қозғала алмаймын. Шаңғырып айғайлап тұрмын мен, бауырым өртеніп жатыр ғой. Анау пытыр-пытыр екен колючий проводларды. Былай үзіп өтеді. Пытыр-пытыр туалетке барып соғылады. Тарс еткізіп. Сонан үлкен әкеміздің ағасы, қызы тағымыз. Киізді жұлып алып, қуып жетіп, аяғынан шалып, жығып, басын жаңағыдай немен өшірді өртін. Ана жерде енді жүректің соққанын көрсеңіз қорқыныштан. Сол есімде. Бағдарламамыздың уақыты сәл кішкене аздау. Енді мынау уақытын тауып, театрдан, кинодан уақыт тауып, осы біздің арнамызға, осы балалық саяхат бағдарламасына келгеніңе мың да бір рахмет. Қазір осы бағдарламадан шыққаннан кейін машинаға отырып кетіп жатқанда көп нәрсе есіңе түседі. Солар ертең елес болып кетпес үшін ауылға жиірек барып тұр. Ауылдағы достарымен жиірек араласып тұр. Амандық тілейміз саған. Аман бол, сахнаның төрінен түспей, мынау тасын көрген демалап, бала шағаның қызығын көріп, сенің әттең ай деген өмірдегі орындалмаған армандарың балаларың басына берсін. Амин. Әке шешеміз аман есен болсын дейміз. Үлкен рахмет бауырым. Рахмет. Сіздерге де рахмет. Ал құрметті көрермен қауым, бізде бүгін қонақта болған Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік драма театрының актері Жанат Тыныбаев бауырымыз. Сіздерге де айтарымыз. Ауылға барып тұрыңыздар, достарды көріп тұрыңыздар. Кездескенше күн жақсы ағайын.